Жақында ғана Аяжан Жақсыбайдың Миландағы сән апталығына қатысқанын айтқан едік. Енді міне халықаралық дизайнерлер конкурсының номинанты атанды. International Walmart Prize деп аталатын шараға бүкіл әлем бойынша 65 дизайнер бағын сынамақ. 1953 жылдан бастау алатын бұл байқауға биыл еліміздің атынан тек Аяжан ғана қатысады. Айтпақшы, алғашқы жеңімпаздары Ив Сен Лоран және Карл Лагерфельд. Олардың жолы Аяжан ханымға бұйыра ма, бұйырмай ма, оны алдағы уақытта көре жатармыз. Как көрінесімен, бірге болыңыздар.